Баршаңызға сәлем. Менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Сабақ бастамас бұрын менің YouTube каналыма кіріп, тіркеліп, қоңырау белгісін басуды ұмытпаңыздар. Сонымен қатар Instagram жеке парақшама тіркелуді де ұмытпаңыздар. Рахмет. Оқуларыңызға сәттілік тілеймін. 嗨，大家好，欢迎大家来到我的 YouTube 频道，我是你们的汉语老师妮可。那上节课呢，我们已经学习了汉语中的拼音，我们主要是学习了拼音的读法。那么今天呢，我们要学习拼音要怎么正确的书写。Баршаңызға сәлем, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Мен сіздердің Қытай тіл мұғалімдарыңыз Ника. Алдыңғы сабақта біз үйрендік пиньинді қалай дыбыстап оқимыз. Ал осы сабақта пиньинді қалай жазамыз. Соны бірге үйренетін боламыз. Міндетті түрде экранға назар аударып қарап отырыңыздар. Ал осы бірінші экранда көрсетіліп тұрған Қытайдың пиньинін жазып үйрену үшін осындай дәптер керек сіздерге. Мысал ретінде, мына бірінші суретте көрсетіліп тұрған А деген пиньинді қалай жазамыз. Жолақтың екінші жолағына жазуларыңызға болады. Мен әрбір экранда кездескен пиньинді үш реттен оқимын. Сіздер артынан бірге қайталап оқыңыздар. Міндетті түрде дауыстарыңызды сыртқа қарай шығарып оқыңыздар. Ал біріншісі А, Бо, Цы, Т, Ф, Г, Х, И, G, К, Л, М, Н, Во, По, Чи, Р, С, Т, У, Ü, У, Си, И, З. Негізі кездесетін жазуға тиісті пиньиннің түрлері осылар. Міндетті түрде үстіндегі бағыт бойынша, реті бойынша жазып үйреніңіздер. Естеріңізге мықты сақтаңыздар, Қытай пиньин бойынша үлкен әріп жоқ. Ағылшын алфавитында негіз үлкен әріп бар, бірақ пиньинда үлкен әріп жоқ. Сондықтан барлық әріпті кішкене әріппен жазасыздар. Осы экранда көрсетіліп тұрған нақты дәптерде қалай жазылу керек. Осы дәптердегі жазу бойынша үй тапсырманы орындаңыздар. Және ағылшын алфавиттің оқуымен шатастырып алмаңыздар. Практика жасаңыздар, көп оқыңыздар. Әрбір дыбысты осы жазу тәртіп бойынша
Әрбір пиынды 10 реттен қайталаңыздар. Бұл сіздердің үй тапсырмаларыңыз. Қайталап болған соң дыбыстап оқыңыздар. Сонда ғана кейінгі сабақтарда сіздерге жеңіл болады. Жақсы, онда келесі сабақта кездескенше сау саламат болыңыздар.